Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін пиццериядағы өте дәмді маргарита және пепперони пиццаларын дайындайтын боламыз. Пиццаңыз керемет болып шығады. Видеоны соңына дейін қараңыз. Сіздермен бірге Гүлназ. Ең алдымен жылы суымызды ыдысымызға құйып аламыз. Үстіне қант, тұз және де сұйық майымызды құйып, ашытқымызды құйып, барлығын жақсылап біркелкі масса болғанға дейін араластырып аламыз. Біздің салынған тұз, қант, ашытқымыз барлығы еріп бірдей болған кезде осы массаның үстіне ұнымызды салып, орташа тығыздықтағы қамыр елейтін боламыз, жақсылап араластырып отырып елейміз. Біздің дайын болған қамырымыз осындай болады. Барлығы басы біріккен және де өте қатты жұмсақ емес, орташа тығыздықта шығады. Қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге 1 сағатқа көтерілгенге дейін қалдырамыз. Пиццамыздың соусын дайындайтын боламыз. Үй жағдайындағы дайындалатын соус өте керемет болып шығады. Ол үшін осындай екі қызанағымызға қайнаған суды құйып, 2-3 минутқа қалдырамыз және де осылай видеода көрсетілгендей етіп түбін пышақпен X жасап кесеміз және де қабықтарын осылай тез аршып аламыз. Ыстық суға салмасаңыз қабығы аршылмайды, езіліп кетеді. Осылай тез алып алу үшін осылай әдісті пайдаланамыз және де барлығын турап блендердің көмегімен қою масса жасап езіп аламыз. Пиццаңыздың дәмді болып шығу үшін ең басты нәрсе соусты осылай жасап қолдану. Жасап көріңіздер. Қызанақтарымызды осылай блендерден өткізіп алғаннан кейін табамызды қыздырып, осы сұйықтығымызды құямыз және де осы сұйықтық помидордың үстіне 1 шай қасық паприка және де шым-шым тұз, 1 шай қасық орегано приправасын саламыз, құрғақ ореганоны және де жақсылап бір араластырып аламыз. Үстінен 1 тіше сарымсақты, яғни чеснокты саламыз және де 20 грамм сұйық май немесе 2 ас қасық сұйық май құямыз. Біздің соусымыз толық араласып және де қоюланып су тартылғанға дейін баяу отта астын басып қалдырамыз. Келесі біздің қамырымыздың дайын болып қалды. Көтеріліп, қамырымызды алып, 2 пицца шығатындай етіп, теңде 2 бөлікке бөліп аламыз. Өлшеп бөлсеңіздер де болады. Мен көз мөлшермен бөлдім. Енді осы қамырымызды аздап ұн себе отырып, дөңгелек шеңбер жасап, пиццаның көлемін беріп, жақсылап жұқа етіп жайып аламыз. Осылай оқтаудың көмегімен ауыстырып отырып жайсаңыздар, дөңгелек форма тез шығатын болады. Яғни бір жағын осылай жайып аламыз және де кезектестіріп ауыстырып отырамыз. Видеода көрсетілгендей етіп жайсаңыз, сізде оңай шығады. Біздің пиццамыздың қалыңдығы өте қалың болмау керек. Видеода көрсетілгендей жұқалықта алсаңыздар болады. Біздің қамырымыз дайын болып қалды. Міне қалыңдығы дәл осындай болып шығу керек. Енді осы дайын болған қамырымыздың үстіне қоюланып, дайын болып тұрған соусымызды құямыз. Соусты 2 бөліп аламыз, яғни жартысын бір пиццаға, жартысын екінші пиццаға салатын боламыз. Соусымызды бір келкетіп осылай толық жағып болғаннан кейін үстіне үкіштен өткізген сырды қоятын боламыз, яғни ірімшікті. Менде моцарелла ірімшігі пиццаға арналған. Пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырып аламыз. Қызып тұрған пешке салғаныңыз дұрыс. Және осы моцарелла ірімшігінің үстінен қалбасамызды тіземіз. Қалауыңыз бойынша көбірек қойып шықсаңыз да болады. Міне достар, біздің пепперони пиццамыз пісіп шықты. 180 градуста 15 минуттай пісіріп аласыздар қарап отырып. Өте ерекше дәмді болып шықты. Енді маргарита пиццасын дайындаймыз. Маргарита пиццасын дайындау үшін де қамырымызды дәл алдыңғы пиццадағыдай осылай дөңгелек етіп жайып аламыз, жақсылап. Осындай қалыңдықтағы қамырымызға қалған соусымызды жағамыз, жақсылап толығымен барлық жеріне жеткізіп, және де пиццамыздың сырын, яғни ірімшігін үстіне қоятын боламыз. Соустың үстіне маргарита пиццасы үшін помидорды салатын боламыз. Бұл пиццалар біздің отбасымызға бірден ұнады. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Сатып алғанша үйден жасап бергеніңіз өте керемет болып шығады. Және де достар, менің каналыма тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Бұдан да басқа тәттілердің, тағамдардың, салаттардың рецептерін таба аласыздар. Каналға тіркеліп кетіңіздер. Осымен біздің маргарита пиццамызда дайын болды. Өте ерекше әрі сочный болып шықты. Жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін рахмет. Сіздермен болған Гүлназ ас болсын.